Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Маған думан ұнады». Ребята, тема сегодняшнего урока называется «Мне понравился думан». Бүгінгі өтетін жаңа сөздер ұнады, ұнамады, понравилось, не понравилось. Бардым, бармадым, ходил, не ходил. Көрдім, көрмедім, видел, не видел. Енді балалар, болымсыз етістіктің қалай жасалып тұрғанына мән берейік. Теперь, ребята, обратите внимание, как отрицательная форма глагола образуется. Маған ұнады, мне понравилось, не понравилось будет маған ұнамады. Мұхит аралды көрдім, видел океанариум. Мұхит аралды көрмедім, не видел океанариум. Думанға бардым, ходил в думан. Думанға бармадым, не ходил в думан. То есть обратите внимание, ребята, отрицательная форма глагола образуется с помощью суффиксов маме, иногда бабе и папе. Эти суффиксы образуют отрицание. Жақсы, енді келесі 117-ші беттегі мәтінді оқимыз. Послушай текст, повтори, затем самостоятельно прочитай. Әлібек, саған думан ұнады ма? Я, маған думан ұнады. Думанда не ұнады? Маған мұхитарал ұнады. Маған да мұхитарал ұнады. Тасбақаларды, балықтарды көрдім. Маған балықтар ұнады. Әлібек, саған көп рахмет, демалыс күніміз жақсы өтті. Саған да рахмет, жақсы қыдырдық. Ребята, самостоятельно прочитайте, затем ознакомьтесь с переводом. После того, как прочитаете, ознакомьтесь с переводом, попробуйте сделать первый тапсырма, то есть вам нужно будет устно ответить на вопросы по этому тексту. Бірінші сұрақ. Әлібек пен Саша қайда барды? Куда ходил Әлібек и Саша? Екінші. Әлібектің әкесі думанға барды ма? Папа Әлібека ходил в думан? Үшінші. Сашаның әкесі думанға барды ма? Папа Саша ходил в думан? Төртінші. Әлібек пен Саша мұхитаралды көрді ме? Видели ли Саша и Әлібек океанариум? Және бесінші. Әлібекке мұхитарал ұнады ма? Понравилось ли Әлібеку океанариум? На данные вопросы вы отвечаете устно, голосовым сообщением отправляете своему учителю. Келесі екінші тапсырма, жазбаша жұмыс, көп нүктенің орнына керекті сөздерді қойып жазамыз. То есть, ребята, вам нужно во втором задании вместо многоточий поставить нужные слова. То есть нужные слова у вас записаны как қажетті сөздер. Нужные опорные слова у вас ұнады, понравилось, барды, ходил, дос, друг, балық, это рыба, кірпі балық, рыба-еж, және мұхит аралды, океанариум. Вместо многоточия поставьте нужные слова, запишите в тетради. Енді келесі үшінші тапсырма. Шеңбердегі әріптерден сөз құрап жаз. Вам нужно из этих кругов собрать слово. Мысалы, например, первый круг у нас буквы есть Д, К, В, Р. Какое же слово мы можем собрать в первом круге? Қарайық. Мы можем собрать слово көрді, видел. Таким образом вы составляете слово, записываете в тетради. Ендігі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.